Барлықтарыңа сәлем, бұл Сарбала YouTube арнасының кезекті шығарылымы. Джеки Чанның полицей рөліндегі оқиғаларын тамашалап, бізбен бірге видеоны соңына дейін қызықты. Джеки инспектор дәрежесіндегі полицей. Түнімен араққа сылқиып тойып алып, енді үйіне жете алмай қиналуда. Жолда төрт аяқтап келіп, алдында тұрған қабырғаға ыңқ етіп плотно соғылып құлайды. Жанында келген жас жігіт Джекидің қалтасын қарап, төл құжатынан оның инспектор екенін біліп алады. Және де оның неге мұндай күйде екендігін түсінбейді. Фильм өткен шақтағы уақытқа қарай сырғиды. Қалада қақтығыс орын алды. Қылмыскер ұл мен қызды өлтірем деп қорқытуда. Кейіннен бұл ісімді бәрі көрсін дегендей журналистерді камерасымен бірге шақырады. Камераға инспектор Джеки мықты болсаң кел дегендей әңгіме айтқан соң, тілегені алдынан табылып, камера ұстап тұрған Джеки пайда болады. Инспектор оны қарусыздандырып, істі бітіргелі жатқанда, қылмыскер тісімен тізесін тістеп, граната ашылып кетеді. Ойбай, енді бәріміз өлеміз дегенде, Джеки оны бәлеңнен аулақ деп, кәріз құбырына лақтырып, тірі қалады. Кейін оған келген адам алғысын білдіріп, Эрик екенін айтқан соң, Джекидан плотно бір шапалақты жеп алады. Себебі дәл осы Эрик қылмыскерге ақшасын бермей, осы істің болуына себепкер болған еді. Болған оқиғадан соң өз шәкірттерінің бір қылмыскерге әлі жетпегендер үшін Джекидан ұрыс естиді. Қаланың әлде бір ғимараттарының үстінде өңкей жас балалардан құралған топты көреміз. Беттерінде адам көрсе жиіркенетін маскалары бар екен. Белдеріне арқан байлап, ілгекпен бекітіп, керек жерге дейін секіреді. Ғимарат ішіне кірген соң бұлардың маскалары ғана емес, ниеттерінің де жаман екенін білеміз. Сөмкелерінен қаруларын алып, сейфке қарай жол тартады. Банк күзетшісі бір ауыз кет деп айта алмай, өз еркімен сейфті ашып береді. Ішке кірген бұлар қуанып жібереді. Араларындағы маскалы бастық полицейлерді шақыруды ұсынады. Сөйтсек олардың балалықтары әлі таусылмай, олармен ойнағысы келген екен. Бандиттердің бірі банк күзетшісін ұстап, жол ортасындағы полицейлерді бақылап тұр. Кейіннен бандиттердің пытырлатып атқан оқтары полицейлердің көбісін жаралап тіпті өлтіріп жібереді. Одан соң ғимарат ішіне кіріп, бұлар полицейлермен сен қу, мен қашам ойын ойнап жүргенде қыз ұсталып қалады. Енді маскасы шешілгелі тұрғанда, бандиттердің бірі соңғы сәтте оны құтқарып полицейді жаралайды. Үйлеріне келген бандиттер кімнің қанша ұпай жинағандығын талқылайды. Негізінен бұлар қылмыстардың барлығын ақша үшін емес, іштері пысып, иріккеннен рахаттану үшін жасап жүрген болатын. Қарны тоқтық, киімі көптік, аздырар адам баласын деп бекер айтпаған ғой. Фильмге оралсақ, инспектор Джеки теледидардан бандиттердің 3 сағаттан кейін ұсталатындығын хабарлауда. Осы жайды естігеннен кейін полицейлер әдейі өздері шақырады. Есі жерге келген полицейлерді бандиттер әбден қинайды. Әртүрлі мазақтаулар жасап, жансыз манекендерді лақтырады. Ғимарат ішінде орнатылған тұсақтарға да олар көмек береді. Соңында барлық полицейлер қолға түсіп, Джеки ғана қалады. Ал оның алдында барлық әріптестері арқанға байланып салбырап тұр. Джеки жылайды, ал шеттен шыққан бандиттер өздерін полицейлерді жек көретіндіктерін айтып, инспектор ойынын ойнауға келіседі. Джеки әріптестерін алып кету үшін олардың біреуімен қаруды жинап, жарыса бастайды, және де жеңіліс тауып, екі әріптесінен айырылады. Тағы бір ойын бар екен. Ендігісі жекпе-жекке шығу. Араларындағы біреумен төбелес бастады. Бірақ төбелес кезіндегі өз әріптесінің жерде жатқан денесін байқап қойған Джекидің қарсыласы жеңіп тағы да екі адамды жерге лақтырады. Джеки болса шарасыз қалады. Олар инспектордан зерлеу сұрайды, және де әріптестері үшін оны да жасайды. Бұл сұмдықты тоқтатуды жылап тұрып өтінген инспекторға олар тағы да жекпе-жекке шақырады. Ал Джеки келісіп, егер жеңсем, 4 адамды да алып кетем дейді. Ауыр төбелес басталды. Жеңілсе зияны тек инспекторға ғана емес, қалғандарына да тиетін. Сондықтан жеңілу өліммен тең еді. Джеки қарсылатын жеңді, бірақ олар сен 3 секундқа кешіктің деп, 4-еуін құлатып, өздерінің нағыз есерсоқ екендіктерін көрсетіп, бомба қойып тайып тұрады. Инспектор жерге құлаған әріптестерінің барлығын арбаға тиеп, бомбадан бұрын шығады. Бұл оқиға Джеки үшін психологиялық тұрғыдан өте ауыр тиді. Қанша жыл бірге жұмыс жасап, өзі тәрбиелеген адамдарының көз алдында өлуі оңай емес жағдай еді. Ол ішімдікке салынып адамдармен араласудан қалды. Түнделетіп, бардан шыққан Джекидің үйіне қайтуы бізді фильмнің бастапқы бөлігіне әкеледі. Жерде жатқан инспекторға келген жас жігіт Фрэнк өткенді ұмытып, қамықпауын айтады. Таңертең ұйқыдан оянса, үйді жинап жүрген жас жігіт Фрэнкиді көреді. Ол Джекидің жаңа әріптесі және онымен бірге бандиттерді ұстауға дайын. Бандиттер әлі де адамдарды мазақ етіп, қылмыс жасауын тоқтатпаған еді. Ал осы әңгімеден соң Джеки Фрэнкке ашуланып, оны қуып жібереді. Кейін Джеки қайта арақ ішуге барады. Ал бұл ұмытшаққа арнап, Фрэнк оның қызының туылған күніне орай кездесу ұйымдастырып береді. Бірақ онда Джеки көп отырмай, қайта арақ ішуге барып, қайтар жолда Фрэнк екеуі ұрыларды қолға түсіреді. Джеки өз-өзіне қайта келгендей еді.
Бірақ полицей бөлімшесінде ұйықтап оянса, келеңсіз жайтқа тап болады. Қалған полицейлер оның бұл іске араласқанын қаламайды. Ал Фрэнк болса, Джекидің қажеттігін түсіндіріп береді. Инспектордың өзі өткен оқиғаларын ойлап, бұл жоспарға күмәнмен қарайды. Осы сәтте Фрэнк өзінің бандиттердің басшысы Джонның інісі екендігін айтады. Джонның бұлай жауыз болып кетуіне себеп үнемі әкесінің оның компьютерден басқа ештеңені жасай алмайтындығын бетіне басып, қамқорлық танытпауы, және осыдан соң ол үнемі мақтау еститін полицейлерді жек көре бастайды. Ол үшін осының барлығына полицейлер кінәлі болып көрінеді және өз бандасын құрып, оларды мазақтау арқылы рахат ала бастайды. Екеуі Джонны іздеу ісімен айналысып кетеді. Тағы да шарапханаға барғанда, онда төбелес басталып, оларды Сэм тоқтатады. Кейіннен бандиттерден әбден қорқып қалған ол Джекиға өткенде ғимарат ішінде ұсталып қалғанда қыздың сағатын береді. Фрэнк бандиттердің кезекті жиналыс орнын анықтайды. Онда скейтбордшылар жиналған және де Сэмді де шақырған екен. Үшеулеп барып, қалың адамдардың арасынан бандиттерді іздеп тұрған сол-ақ екен. Олар өздері шығып, Сэмді бір сөз айтқызбай атып тастайды. Фрэнк пен Джеки екі бандитті ұстауды бастады. Қызға қашып кету бұйырып, ал велосипед мінгені болса, Джекидің алдына құлайды. Оның атқан оқтары автобус жүргізушісін өлтіріп, ендігі Джекиға бандитті ұстаудан бұрын автобус жолаушыларын құтқару керек болды. Көпірден автобусқа секіріп, одан соң ішіне еніп, автобусты тоқтатады. Бұл іске Фрэнк те қатысып, жүріп келе жатқан автобусты тежеу үшін алдыға жүк көлігін қояды. Ауруханаға келген полицей мен Джекиның әңгімесінде оның үстіне 60-тан астам арыз түскенін, және де негізі оны ешкім полицейлер қатарына шақырмағандығы, және Фрэнктің Джонның бауыр еместігі белгілі болады. Демек, Фрэнк осыны алдын ала жоспарлаған. Бірақ неге? Осының негізгі мақсаты осы қылмыскерлерді қолға түсіру болған. Джо бандит өзінің ғашығының қиналысын тоқтату үшін атып өлтіреді. Фрэнк болса, Чиянмен бірге қылмыскерлер жайлы мағлұматтар іздеуді бастайды. Бандиттер Хой атты Джекидің ғашығын алдап, ғимаратқа шақырып, қолына бомба беріп жібереді. Егер бомба ішіндегі шаралардың бірі шеңберге түсетін болса, ол жарылатынын, ал осында келген Джеки оның істен шығаруға тырысады, бірақ нақты қайсын қию керек екендігін білмейді. Екеуінің бұл отырысы кезінде Хойи жігітінен «Мені жақсы көресің бе?» деп сұрап, екеуі бірін-біріне сезімдерін мойындайды. Ал Джеки бомбаны тоқтатудың басқа амалын табуға кеткенде, Хойи өзінің бетімен сымды қиып жібереді және адам сенбестей ғажайып орын алып, бұл іске асады. Бірақ екеуінің енді тұрғалы жатқанда, бомба сымының жіңішкеріп, соның кесірінен уақыттың да тез өтіп жатқан байқалады. Ғимаратта жарылыс орын алды. Хойи ауыр халде ауруханаға түсті, ал Джеки мен Фрэнки болса қамауға алынады. Бұлар түрмеде отырғанда, бандиттер келіп өздерінің кезекті банк тонау жоспарын айтып кетеді. Ал осындағы полицейлер Джеки мен Фрэнктің қашып кету үшін есіктерді ашып, заңсыз болса да оларды көрмегендей босатып жібереді. Кейін екеуі компьютерлік ойын орталығына барып, ойын арқылы қылмыскерлердің кезекті жоспарымен танысып шығады. Бұл жолы олар Гонконгтың орталық банкін тонамақшы. Екі полицей бір айла ойлап табады. Қылмыскерлердің ата-аналарын осы ғимаратқа шақырады. Бұл оларды қорқыта бастайды. Араларындағы біреуі Джо қашып бара жатқан жерінен атып тастайды және ата-анасы баласының өліміне куә болады. Мұнда атыс басталып, Джеки жоғарғы қабатқа Джоға қарай көтерілуге тырысуда. Бірақ жолай қаруынан айырылып, қайта сол бір қайғылы күн төбелескен жігітпен қайта төбелеседі. Бұл жолы екеуінің де жағдайы тең. Қарсыласының жас жігіт екендігіне қарамастан Джеки жеңеді. Осы кезде мұнда Джо келіп, алды-артына қарамай барлығын ата бастайды және өзінің досының ішіне оқ тигізіп алады. Фрэнк Джекиге көмектесуге тырысады, бірақ жауыз қанқұмар Джо бар еді. Мұнда келген әскерилер олардың қайсысы қылмыскер екендігін ажырата алмауда. Ал Джеки болса, жаралы адам бар екендігін жедел жәрдем шақыруын айтады. Сол кезде әскерилер оның инспектор екендігін түсінеді. Ал жараланып жатқан қарсыласы да оны қарумен көздеуін тоқтатады. Джо болса Фрэнкті қолға түсіріп, оны шатырға шығарып, арқанмен байлап тастайды. Ал оның басты шарты тізесі шыққан ойыны қаруды жинау болатын. Джеки болса, бұл жолы бірінші рет болып жеңеді. Джо қалың әскерилердің қоршауында қалады. Мұнда оның әкесі келіп, ұлынан берілуін өтеді. Джо болса өзінің оқсыз қаруын әдейі Джекиге тақап, өзін снайперге атқызады. Ал арқанға байланған Фрэнк жерге қарай құлай бастағанда, Джеки оны үлкен еңбекпен құтқарып қалады. Кейін екеуі де батутқа секіріп аман қалады. Джеки қайта инспектор болып тағайындалады және де Хойиге үйленуге ұсыныс жасайды. Біз ашылмаған бір құпия бар еді. Егер Фрэнк полицияға қатысы жоқ, әрі Джоның інісі болмаса, онда ол кім?
Бұл оқиға бізді өткен шаққа алып барады. Бала Фрэнк әкесімен бірге тамақ жегісі келеді. Ал әкесі дүкеннен тамақты ұрлап қашу барысында көлікке қағылады. Ал Джеки оның әкесіне жедел жәрдем шақырып, бала Фрэнкке бұл өмір әділетсіздікке толы болғандықтан мойымау керектігін айтады. Міне осы жақсылығын Фрэнк Джекидің өзінің алдына қайтарып береді. Видеомыз ұнаса лайк пен пікірді аямайық. Арнамызға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Амандықта жүздескенше.